Оралда 3 жастан асқан бүлдіршіндердің 99% мектепке дейінгі біліммен қамтылған. Өзге өңірлермен салыстырғанда бұл өте жоғарғы көрсеткіш. Қазір 17 мыңдай бүлдіршін балабақша кезегінде тұр. Бірақ олардың дені әлі 3 жасқа тола қойған жоқ. Бұл істе мемлекетпен жекеменшік әріптестік аясындағы жұмыстарды жандандыру тиімді, дейді сала басшылары. Қалада 100 балабақша жұмыс істеп тұр, соның 23-і жекеменшік нысан. Кәсіпкерлер көмегімен ашылған нысандарда 2 мыңдай бала тәрбиеленіп жатыр. Бүлдіршіндердің әрқайсысына жергілікті бюджет ай сайын 20 мың теңге бөлет. Ал жекеменшік балабақша ашуға ниет танытқандарға жер телімі берілет. Қаланың Зашаған шағын ауданындағы осындай жолмен ашылған жекеменшік нысанда балғындар тілдерді меңгерумен қатар спортпен айналысып денсаулықтарын шыңдай алады. Қазіргі таңда бізде 8 топта 200 бала тәрбиеленуде. 40 педагог жұмыс жасауда. Мемлекеттік бағдарламаға сай барлық сабақтар толық жүргізіледі, және түстен кейін бізде қосымша велотренажер, велосипед, және шахмат факультативтері жүреді. Соған қоса балдардың қол моторикасын жаттықтыру мақсатында жаңағыдай құм терапиясы кабинеті де ашылды.